Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейі мәңгілік дастан атты пейзаждық көрмесін ұсынады. Экспозиция Экспо 2017 халықаралық көрмесіне орайластырылған. Аталған көрмеде қазақ даласының аңызға тұнған ландшафтары көркем бейнеленген. Экспозицияда Қазақстан суретшілері Әбілхан Қастеевтен бастап, яғни 30-шы жылғы, 60-шы жылдық суретшілер буынынан 70-80-шы жылғы суретшілер тобына құрылған 60-қа жуық жұмыстар қойылған. Негізінен бұл туынды бұл көрме мәңгілік дастан деп аталады, яғни пейзаж жанрына арналған. Қазақ даласының пейзажын бейнелеген көрмеде Әбілхан Қастеевтен бастап Абрам Черкасский, Нұрбек Таңсықбаев, Григорий Чернощеков, Сабыр Мәмбиев, Жаңатай Шәрденов сынды еліміздің танымал суретшілерінің өнер туындылары қойылған. Барлық суретшілердің ортақ қолтаңбасы да бар екен. Кез келген мысалы пейзаждарда Қазақстан суретшілері жаңағы төрт түлік малды жайылып жүрген отарларды көреміз. Олардың басқарып жүрген әрине салтаттыны көреміз. Салтатты кез келген суретшінің пейзажында кездеседі, өйткені ол сол қазақ елінің қорғаушысы, яғни қожайыны ретінде беріледі десек те болады. Мәңгілік дастан пейзаждық кескіндемесінің экспозициясы шілде айының 28-іне дейін көрермен назарына ұсынылмақ.